Қайырлы күн, құрметті Қорғалжын ауданының тұрғындары және қонақтары, және де менің оқырмандарым. Бүгінгі сіздермен кезекті кездесуімде, бірінші кезекте сіздерді мына келе жатқан әз Наурыз көктем мерекесімен құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға бақ береке келсін. На келе жатқан жаңа жылымыз, жаңа табыстармен, жаңа жетістіктермен келсін. Әрқайсыңыздың отбасыңызда жақсылық болсын. На сіздермен бүгінгі кездесуімде айтып кететінім, құрметті тұрғындар, Қорғалжын ауданының тұрғындары, на алдымызда бүкіл мұсылман халқы атап өтетін мына Наурыз мерекесі келе жатыр. Осы мерекеде дәстүр бойынша дастархан дайындаймыз, қонақ күтеміз, қонаққа барамыз. Сол себептен мен сіздерден сұранарым, на тамақтан уланудың, ботулизм ауруларының алдын алу бойынша сіздерге мына төмендегі жағдайларды еске сақтауларыңыз керек екенін ескертемін. Дастарханға қойылған тағамдардың міндетті түрде сапалы, таза жуылғанына көз жеткізіп барып, қойылуын бақылауда ұстау керек. Және де соның ішінде тез бұзылатын азықтар, сапасыз азықтар, сапасына күмән келетін өнімдер, соның ішінде кремді, кондитерлік тамақтар, майонезден жасалған тағамдардың көпшілікке берілмегені дұрыс. Дастарханға қойылатын ет және ет өнімдері жаңадан піскен жағдайда немесе тоңазытқышта сақтап барып пайдаланған дұрыс. Жеуге жарамсызданған піскен тағамға еш уақытта пайдаланбаңыз. Не, жеуге жарамсызданған піскен тағамды тағамда пайдаланбаларыңызды сұраймын. Көпшілікке тамақты арнаулы медициналық тексерістен өткен аспашының дайындағаны дұрыс көпшілік тамақтану орындарында. Және көпшілікке тамақ дайындау орындарында санитариялық тазалықты ұстағандарыңыз дұрыс. Ыдыстарды жуатын судың жеткілікті мөлшерде болғаны дұрыс. Және де залалсыздандыру заттарын пайдалануларыңыз тиіс. Осы жайттарды сіздерге айта кетіп, құрметті аудан тұрғындары мен қонақтары, тағамнан уланудан сақ болыңыздар, сапалы тағам пайдаланыңыздар. Егер сапасы күмәнді тағам болса, ол тағамды пайдаланбауларыңызға кеңес береміз. Мына алда келе жатқан Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздерді тағы да құттықтай отырып, ауырмаңыздар, сау болыңыздар. Осы мерекені жақсы өткізіп алуларыңызға тілектеспін. Назарларыңызға рахмет. Маған қойылатын сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Құрметті оқырмандарым, қоятын сұрақтарыңыз жоқ болса, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар, аман болыңыздар.